Бұл Тәжікстан астанасы Душанбенің батысынан 2 сағаттық жерде орналасқан Елоки ауылы. Ауылда кедейшілік. Жарық күнне тек 5 сағат беріледі. Ауыл тұрғындарының көбіне ақша Ресейде жұмыс істеп жүрген балаларынан келеді. Рубльдің құлдырауынан ауылға келетін көмектің көлемі азайған. Ауылдағы әйелдердің көбінің балалары Ресейде жұмыс істейді. Рубльдің құнсыздануынан балаларымыздан ақша аз келіп жатыр. Мутабардың шағын үйінде отағасы, балалары, немерелері барлығы 11 адам тұрып жатыр. Олар ескі үйлерінің жанынан жаңа баспана салуды жоспарлаған, бірақ Мәскеуде жұмыс істейтін баласы жіберген ақша таусылған. Ұлдарының да табысы күрт азайған. Бүкіл отбасының мүшелері осы шағын бөлмеде тамақ ішеді. Дастарханға жиналған отбасының айтар әңгімесі рубльдің жағдайы. Доллар өсіп, рубль құлағанда баламның жоспарлары бұзылды. Баламды үйлендіріп, бөлек үйге шығарамыз деп ойлағанбыз. Бірақ рубльдің құнсыздануы жағдайы қиындатып жіберді. Душанбеден 3000 шақырым жерде орналасқан Мәскеуге Орталық Азиядан келетін мигранттардың саны өте көп. Солардың бірі Мутабардың 24 жасар ұлы Сади. Ол Мәскеу сыртындағы базардың бірінде киім-кешек сатады. Сади Мәскеуде 4 жылдан бері жұмыс істеп жүр. Экономикалық құлдыраудан кейін саудасы да тоқтап тұр. Ол тапқан әр рубльдің құны бұрынғыдан әлде қайда азайған. Рубльдің ескі бағамы сақталғанда бір жылдың ішінде үй салатын ақша жинап алар едім. Ал енді баспанаға қажетті ақшаны жинау үшін бұл жерде 3 жыл жұмыс істеуім керек. Сади жұмысынан кейін банкке барып, рубль бағамы реттелді ме деп тексеріп қайтуда әдетке айналдырған. Бірақ ол күннен күнге доллардың қымбаттауын көргенде қандай қадам жасайтынын білмейтінін айтады. Үйге ақша жіберейін деп келгенмін, доллар тағы қымбаттаған, ойланып қалдым. Қолымда 15 мың рубль бар, ал үйге 400 доллар жіберуді жоспарлағанмын. Ал қолымдағы рубльді долларға ауыстырсам, 300 доллар ғана шығады. Не істерімді білмей тұрмын. Рубль күннен күнге құлдырап жатыр. Бұл Садидің отбасына жағымсыз хабар. Мәскеуден ақша келмеген соң Садидің ата-анасы да үй салу жоспарларының дәл қазір орындалмайтынын сезеді. Рубльге қарап отырған бұл отбасыға енді өмір сүру үшін көп ақша үнемдеу қажет.